Аргентиналықтар мен бразилиялықтар күні бүгінге дейін таласатын Игуазу Холстар құрамасы әлемнің 8-ші керемет аталып кеткен ғажап жер. Оған бару қиын емес. Небәрі $50 билет алып, арнайы нұсқаушымен қайыққа мініп керемет көріністің куәсі бола аласыз. Екі елдің шекарасында орналасқан Сан-Мартин аралына барлық көлік түрі қатынайды. Бір ерекшелігі, мұқият зер салсақ, бұл сарқыраманың суы сары түске еніп те ағады. Оның себебі осыдан 100 жыл бұрын бұл жерде алтын өндірген деседі. Ал Ниагар сарқырамасы тіпті қала ішіне дейін келеді. Ол әлемдегі ең гүрілі қатты дауысы зор сарқырама. Тіпті Ниагар сөзі үнді тілінен аударғанда «құлағым естімей қалды» деген мағынаны білдіреді екен. Мысалы, мына көк киімді туристер қазір бір-бірін мүлдем естімейді. Жалпы әлем бойынша оңтүстік Америкада сарқырамалар өте көп. Олардың екеуі үздік үштікке де кіреді. Сонымен үшінші орынға Перудегі «Бір үйдің үш қызы» деп аталатын сарқыраманы жатқызамыз. Олай аталатыны қалың орман ішінен үш өзен бір арнада қосылады. Көрсе көздің жауын алар, бұл жақұтты тамашалау үшін Алания ұлттық паркіне жылына миллиондаған турист барады. Екінші орын 5 бөгеннен тұратын ұзындығы 948 метрлік оңтүстік Африкадағы Тугела сарқырамасына тиесілі. Оның ені небәрі 15 метр болғанмен биіктігіне ұшқан құс та жете алмайды. Ал бірінші орында Венесуэланың тропиктік орманындағы Анхель сарқырамасы тұр. Оны 1933 жылы Джеймс Анхель есімді ұшқыш ашқан. Әуеден мұндай тылсым табиғаттың сұлулығына куә болған ол, 1937 жылы өз отбасымен бұл жерге қайта келеді. Алайда ұшақ сарқыраманың ең биік нүктесіне келгенде істен шығып, Джеймс әйелі және екі ұлымен жаяу жерге түскенше 11 күн жүріпті.